Қарт Каспийдің жағасына орныққан Маңғыстау облысы қуаншылықтан зардап шегуде. Жергілікті шаруалар мал азығын іздеп аз сабылмады. Осы ретте Құрманғазы ауданына қарасты Мақаш ауылында бірқатар азаматтар Маңғаз Маңғыстауға жұдырықтай жұмылып жәрдемдесті. Игі істің куәсі болған Ақтілек Абайқызы тарқатып айтады. Қашанда қайырымды істердің бел ортасында жүретін Мақаш ауылының халқы бұл жолда көштен қалыс қалмады. Игіске аудан басшысы қолдау білдіріп, ауыл әкімі қоштаған. Кейін бұл бастамаға осы елді мекеннің үш шаруа қожалығы атсалысты. Сауапты іске тұрғындар мен жастар да білек сыбана кірісіп, нәтижесінде 100 орам шөп жиналған. Бұл жасап жатқан қызметіміз Мақаш ауылдық округке қарасты Мақаш өндірістік кооперативі және де шаруа қожалықтары Жалғас Семон, Есболат Құбашев, барлығымыз біріккен түрде мынау ауданымыздың әкімі Марат Бейсенғалиұлы Мүрзиевтің бастамасы менен мынау Маңғыстау облысына қолымыздағы жемшөп қорымен көмегімізді жасағалы жатырған жайымыз. Елдің басына түскен ауыртпалықты біз толыққанды түсінеміз, сезінеміз. Себебі қазақты малдан ешкім айырып көрген жоқ. Мал біздің қазіргі ойдағы болашағымыз, кейінгі ұрпаққа жалғасын таба берсін деген тілектеміз, ойдамыз. Әрине қиындықтар болған болар. Мынау теңіздің өзі тамшыдан құралатын болса, біздің Мақаш ауылдық шаруалардың, шаруагерлердің азды көпті жасалып жатқан көмегі деп, осы көмегімізді жылы шыраймен қарсы алуын сұраймыз. Әр қайсы 300 келеден кем емес 30 тоннаға жуық жиналған мал азығы Маңғыстаудың Бейнеу, Қаратүбек секілді өңірлеріне жетеді деп күтілуде. Қамысқа айналып үлгермеген құрақ шөбінің құнарлығы басым дейді шаруагерлер. Ал шөп жинау науқанына 40-тан аса адам қатысып, 20-25 күн аралығында азықты тас түйін дайын қылған. Елімізде осындай орын алып жатқан Маңғыстау облысындағы бауырларымызды үлкен ауыртпалық түсіп, биылғы жыл қуаңшылық болып, елде шөп шықпай бір қиын қыстау орын алған заман орын алды. Осындай кезде осындай елдің азаматтары, ауылымыздың шаруашылықтары, мекемелері бірлесіп осы елге көмек жасайық деп осындай қадам жасап жатыр. Бұл кісілерге де біздер ризамыз. Мына елдің атынан біздің Маңғыстау облысындағы азаматтарға көмекті ұсынып жатыр. Осындай қиын-қыстау заман орын алған кезде бір жеңнен қол, бір жеге қалдан бас шығарып елдің жағдайын түсініп жастарымыз бар, шаруашылықтар бар. Осындай көмек жасап жатыр енді. 3000-ға жуық халқы бар Мақаш ауылының мәрттігі мұнымен шектелмек емес. Асарлату алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Зейнер Ғали, Ақтілек Абайқызы, Болат Рахметұлы, Атырау телеарнасы, Құрманғазы ауданынан.